Скринингтен өтіп, тексеруден өтіп, аурудың алдын алайық. Осындай атаумен басталған акция энергосервис мекемесінің ұжымында жалғасты. Энергосервис мекемесіне тұтынған коммуналдық төлемін төлеуге келген тұрғындарды алдымен аққалаттылар қарсы алды. Облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығымен нөмірі бірінші қалалық емхана мамандары бірлесіп ұйымдастырған акцияда келушілердің денсаулық жағдайы бақылауға алынды. Дәрігерлер қан қысымы, бойы мен салмағы, сондай-ақ қан құрамындағы қант пен холестерин мөлшерін әп-сәтте анықтап берді. Бұл акцияның негізгі мақсаты тұрғындардың арасында аурулардың ерте сатысында анықтау және қауіп-қатер факторларын анықтап, соларға сауықтыру жұмыстарын жүргізу. Осы мекеменің қызметін алушы қарапайым тұрғындар осы скрининг тексеруден өтіп жатыр. Бұл акцияда халықтың давлениесі, артериалдық қан қысымы, бойы, салмағы, қан құрамында қант пен холестерин мөлшері анықталып жатыр. Бірнеше жылдан бері осы салада еңбек ететін Алтын Қыстаубаева жұмыс орнында отырып ақ өз денсаулығының жағдайын білуге мүмкіндік туғанына қуанышты. Медицинаға барып көрінуге көптеген қолдары тимейді, сондықтан да мына жерде келіп біреуінің қан қысымының көрсетіп жатыр, біреуінің сахар несін өлшеп дәл сол заматында анықтап беріп жатыр. Бұған үлкен рахметімізді айтамыз. Және бізбен қатар мына жерге келген тұтынушыларымыздың да көбісі мына жерде қан қысымдарыменен басқа да осы медицинаның көмегіменен көрініп рахметтерін айтып кетіп жатыр. Бұл біздер үшін үлкен көмек. Сөзін шынын айтқанда, өйткені таңертең біз жұмыс басып келгеннен кейін бар, біз былай-былай шығуға біздің уақытымыз болмайды. Жалпы аталмыш ұжымда 100-ден астам адам еңбек етеді. Акция барысында бірқатар еңбеккерлер қажетті ақпаратқа қанығып, ұйымдастырушыларға алғысын жеткізді. Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы мұндай акцияны алдағы жылда жиі өткізуді жоспарлап отыр. Асқар Тәжиев, Шыңғыс Абаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.